Сәлем достар, сіздер Блумберг International'дың арнасындасыздар. Арнамда әртүрлі бағытта түсірілімдер болғандықтан лайк басып, комментарий жазып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Бүгінгі видеода дәл осы құрақтырын құрап шығатын боламыз. Ол үшін сіздерге деталь сызбау керек. Бірінші мына жоғарыдағы ссылкаға өтіп, детальдарыңызды дайындап сызып алыңыздар. Онда дайын болса, ары қарай кеттік. Дәл осылай детальдеріңізді дайындап алған болсаңыздар, онда қолыңыздағы маталардың түс үйлесімділігін келтіріп аламыз алдымен. Мінекей, мен осылай шештім. Ең үлкен детальдан бастап сызатын боламын. Ол үшін осы детальдің жалпақтығымен жолақ өлшеп кесіп аламын осылай. Сол жолақтарға әдемілеп мына деталімді сызып шығатын боламын. Кейін осы детальдерді ұзын-ұзын қылып әдемілеп кесетін боламыз. Видеоға мұқият болыңыздар. Дәл видеодағыдай кесе берсеңіздер болады. Ортасында қалып отырған үшбұрышты басқа да құрақтарға келістіріп құрауға болады. Мінекей. Достар, тағы бір айта кететін нәрсе, барлық матаңыздың бәрін бірден кесіп тастамаңыз. Әр матадан осындай бір-бір жолақтан алып, жаңағы құрағыңызды бір жинап көріңіз. Детальдеріміздің ішіндегі ең кішкентай деталіміз және жаңағы алған маталарымыздың ішіндегі ең қою түсті матаны осы кішкентай детальға жіберетін боламыз. Мінекей, бұл тік төрт бұрыш. Осылай әдемілеп барлығын бірдей етіп қиып алатын боламыз. Келесі екі деталь, ол екеуі бірдей болады. Мінекей, биіктігімен өлшеп сызып бір жолақ кесіп аламыз. Кейін жаңағы деталімізді қалдықсыз қию мақсатында, мінекей, бірін-біріне қарама-қарсы қойып, қағазыңызды қалай алдыңыз, тура солай асты үстіне төңкере беруге болмайды бұл жерде. Мінекей, енді міне параллель жағына осылай қойып. Әр кезде құрақты әртүрлі етіп қалдықсыз құрауға үйренеміз, тырысамыз. Мінекей, өздеріңіз көріп тұрғандай, екі шетінен екі ғана қалдық мата қалып отыратын болады, және мына жердегі қиғаш қып қиятын бұрыштары. Сонымен достар, қазақша арналарды, қазақша түсірілген контенттерді қолдау ретінде тіркеліп, алдағы уақытта тағы да жаңа туындыларымды жіберіп алмау үшін қоңыраушаны басуға ұмытпаңыз. Соңғы төртінші деталіміз жаңағы алдыдағы деталь сияқты тура сондай етіп қиып алатын боламыз. Сонымен достар, жалпы 3D құрақтары детальдердің аса дәлдігін қажет етеді. Сондықтан жаңағы деталь сызу барысында детальді қатты қағазға жасап алуға ерінбеңіз. Дәл осы видеодағыдай төрт деталімізді жаңағы төрт дайындап алған матамыздың бір-бір жолақтарынан ғана дайындап, біріншісін тігіп көз жеткізіп алыңыз, сосын қалғанын дайындап тігетін боласыз. Сонымен барлық детальдеріміз дайын болып қалды. Енді осы стол бетіне өзіңізге керекті көлемде жинап алып, бір-біріне қосатын боламыз. Мінекей, маған осы көлемде керек. Мінекей, барлығы дайын болса, бисмилля деп тігіп бастайық енді. Екі бірдей детальдің ортасына мына төрт бұрышты тігетін боламыз. Ең алдымен мына жерден былай көрдіңіздер ме, осылай кішкене ғана 5 мм-ге бұрышын қиғаштап қиятын боламыз. Мінекей, төрт бұрышты немізге қазір былайынан жатқызып, инемен түйреп алсаңыздар да болады. Жалпы велюр матасы бір-біріне беттестіргенде олар жабыса қалады өзі. Мінекей, бірінші тігісімізді бастадық. Артық жіптерін қиып отырамыз. Міне, енді екінші жағын дәл осылай етіп, іш жағынан сыртына қарай тігетін боламыз. Сонымен ең кішкентай деталімізді екі детальға екі шетінен қосып алдық. Енді қараңыздар, мінекей, тігіс 5 мм-ден ғана қосып отырмын. Және мінекей, енді екі жақ басын қосатын боламыз. Бұны керісінше сырт жағынан ішке қарай тігетін боламыз. Инені түйреп алып, екінші басын параллельно төрт бұрышты матаны тарта отырып тіксеңіздер, дәл түсе қалады өзі.
Мінекей, видеоға мұқият болыңыздар. Міне, дәл өзі осылай түсе қалды. Енді екінші басын дәл солай сырт жағынан ортасына қарай тігетін боламыз. Мінекей, сонымен негізгі деталімізді осылай құрап шықтық. Барлық детальдарды дәл осылай бірінші құрап шығатын боламыз. Кейін осы детальдерімізді бір басып үтіктеп аламыз. Қай жағына қарай ыңғайлы, тігістерді солай қарай бастыра үтіктейміз. Мінекей, барлығын үтіктеп алсақ, енді төртінші деталімізге қосатын боламыз. Осы дайындап алған негізгі детальдарыма ең алдымен қазір мына бирюзовый цветтегі төртінші деталім біткенше осылай екі жақ шетіне қосып шығатын боламын. Дайын болсақ, онда кеттік, тігейік. Негізгі детальді мына төртінші детальға қосатын боламыз. Сыртынан ішке қарай тігеміз. Мінекей, сонымен екінші тігісті ортасынан сыртқа қарай тігетін боламыз. Мінекей, бір жақ басын тігіп алдық. Дәл осылай екінші басында тігетін боламыз қазір. Сонымен негізгі детальдерімізге дәл осылай барлық мына төртінші деталімізді қосып алсақ, қазір әдемілеп реттеп бір қойып шығатын боламыз. Өзіңізге қажетті көлемде осы детальдерді әдемілеп бір жинап алып, осы тұрған ретімен қосып шығатын боламыз. Мінекей, менің жастығымның көлемі 50-70, соған жинайтын боламын. Сіз де өзіңізге керекті көлемде жинап алып, біртіндеп тұрған ретімен қосып шығатын боламыз. Мінекей, менің жастығымның көлемі шықты, енді қосамын. Ұзын тігіспен қосатын жерге дейін қосып шығамын әрбір детальді. Қазір міне көрсетейін сіздерге. Негізгі тігіс мыналар болады. Мінекей, ұзын тігістерді ғана қалдырып, бәрін бір-біріне қосып шықтым. Енді осы ұзын тігістерді тіге отырып бір-біріне қосып шығамын. Мінекей, сонымен дайын болды. Сонымен дайын болған құрағымызды керекті жастығымның тысының үстіне қойып, мінекей, өлшеп отырып, дәлдеп қиятын боламын. Мінекей, тегістейтін боламыз қазір. Осы жерде мына шетіндегі үш бұрыш болып тұрған жерлерді қазір қиып тастайтын боламын. Сонымен достар, менің жасап жатқан жұмысым ұнап жатса, лайк басып, комментарий жазып, достарыңызбен бөлісуге ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта әдемі туындыларымды өткізіп алмау үшін қоңыраушанды басуға ұмытпаңыз. Міне, тегістеп сызып алған жерімізді әдемілеп осылай бұрыштарын қиып алып тастаймыз да. Қазір төменгі жағына жалғайтын боламыз оны. Және екі жақ шетінде дәл осылай бұрыштарын кесіп тастайтын боламыз. Бір жолақтан дайындаған детальдарымнан, осы бирюзовый цветтен ең үлкен детальдан екі деталь жетпей қалды. Екі детальді алып тең ортасынан бөлген кезде, мінекей, әдемі тегістелетін болады. Мінекей, бұрыштарына бас жағынан түскен детальдардың қиынысын осы жерге, бұл құрақ болғандықтан құрап жібересіздер осылай. Мінекей, дәл осылай тігіп құрап шығамын қазір. Сонымен менің құрағым дайын болды. Назарларыңызға көп рахмет. Келесі видеоларымда кездескенше.